Бәріңізге сәлем, мен Мардан. Еш ойлап көрдіңіз ба? Дүниеде бір өзіңіз жалғыз қалатын болсаңыз, қалай болатын еді? Ешқандай пікіріңіз жоқ па? Онда бұл бейне сіз үшін. Ешкім жоқ, не дос, не дұшпан, не мемлекет, немесе жұмыс істеп ақша табу мәселесі. Барлық нәрсе сіздікі, барлық елдер, барлық сарайлар, нені қаласаңыз қол астыңызда. Көздеріңізді жұмыңыз және дүниеде тек қана сіз қалғаныңызды ойлап көріңіз. Бүтін планета сіздің ойын алаңыңыз. Қалай болатын еді? Таң ертең оятқыш сағаты шалды және ояндыңыз. Үйде ешкім жоқ. Бір жерге кетті-ау деп таңғы асыңызды дайындауға кірістіңіз. Бірақ бір түрлі тыныштық бар. Не көлік дауысы, не көшеде ойын ойнап жүрген балалардың дыбыстары құлағыңызға келмей тұр. Таңғы асыңызды ішіп ғаламторға көз салайын дедіңіз. Бірақ бүгін сізге ешқандай хабарлама жазбаған. Тіпті бір адамда. Бұл сізді таң қалдырды. Не болғанын түсініп жету үшін сыртқа шығатын уақыт келді. Бірақ көшелер бос. Мысықтар және иттерден басқа бір жан жоқ. Және енді түсініп жеттіңіз, дүниеде қалған ең соңғы адам сізсіз. Әрине бұл шокты өткізу оңай емес. Бірақ не болған болуы мүмкін? Бір вирус бүтін адамдарды жойып жіберді ма? Немесе бәрі келісіп алып сізге қалжың жасап тұрма деп ойлап жүріп, бірінші күнде өткізіп те жібердіңіз. Екінші күні шынында бұл нәрсенің соншалықты жаман нәрсе емес екендігін түсіндіңіз. Ойлап қараңыз. Көшеде көрген люкс көліктерді қазір қолдана аласыз. Бұл үшін ақша төлеудің қажеті жоқ. Әдемі бір Chevrolet көрген кезіңізде тек қана жасайтын нәрсеңіз кілтінің қай бөлмеде екенін табу. Бөлмеге кіріп, кілтін тапқаннан кейін, бензині біткенше қолданып, біткеннен кейін қалаған жеріңізге тастап кете аласыз. Және үстіңіздегі киім ластана бастады, бірақ алаңдаудың қажеті жоқ. Кез келген бір сауда орталығына кіріңіз және ұнатқан киіміңізді алып шығыңыз. Өміріңіздің соңына дейін жететін киім бар. Қалағаныңызша ысырап ете аласыз. Жарайды, енді кішкене аш екендігіңізді байқадыңыз ба? Олай болса, бірінші көрген супермаркетке кіріңіз. Көңіліңіз нені қаласа соны жеңіз. Барлық шоколадтар, тамақтар бұдан бұлай сіздікі. Бірақ абай болыңыз. Сіз іште болғаныңызда электр энергиясы үзілуі мүмкін. Кез келген жерде шыға алмай қалуды қаламайсыз. Адамсыз бұл дүниеде электр токтарын жөндеп, электр желісіндегі кемшіліктерді туырлайтын ешкім болмағандықтан, бірнеше күннен кейін бүтін дүние қараңғыға көміледі. Тапқан барлық машамдарды қасыңызға алсаңыз жақсы болады. Өйткені жарықсыз түндер бұрынғыдан ұзынырақ болады. Мүмкін бұл қараңғы түндерде жалғыздықтың не екенін түсінерсіз. Көп ұзамай оралған азық-түліктер бұзылу себебінен аңшылықты үйренуіңіз керек. Балық аулау жақсы таңдау. Бірақ абай болыңыз. Өмір сүріп жатқан жеріңіздегі қасқырлар, жабайы шошқалар, аюлар сізбенен бірдей көшеде жүр. Бірнеше ай үндемесе де қаладан адам дауысы шықпағандықтан қала орталығына дейін толған болады. Қасыңызға ауыр және жеңіл қару алуды естен шығармаңыз. Сіз үшін Глок және Бенелли ұсынамын. Қасқырлардың жеңіл болуды қаламайсыз әрине. Дүниеде жалғыз аман қалу үшін 3 нәрсе маңызды. Су, тамақ және баспана. Баспана ең оңайы. Ең әдемі виллалар және сарайлар сіздікі. Қалаған біреуін таңдаңыз, ішіне кіріңіз және көңіліңізді көтеріңіз. Ешкім сізден не істеп тұрсың деп сұрамайды. Егер өмір сүріп жатқан қаладан жалыққан болсаңыз, қалаған жеріңізге баруыңыз мүмкін. Нәтижеде барлығы сіздікі. Мүмкін қатты көргіңіз келген, бірақ баруға еш мүмкіншілігіңіз болмаған демалыс орталықтары бар шығар. Алыңыз кез келген көлікті және жолға шығыңыз. Бірақ естен шығармаңыз. Барар жеріңізде бос және қызметкер өзіңізсіз. Өйткені сізге қызмет ететін ешкім жоқ. Айтпақшы, кіруге тыйым салынған жерлерге де кіріп елдердің құпия бомбаларын және соғыс ұшақтарын алуыңызға болады. Мүмкін жалыққан кезде өміріңізді қызықты болу үшін ұнамаған ғимараттарды бомбалауды және жоюды қалайтын шығарсыз. Бір минут. Осы дыбыс сізге де естілді ма? Қаланың орталығында не болуы мүмкін? Жүргізілген зерттеулерге қарағанда, адамсыз бір әлемде хайуанаттар бағындағы жануарлар аштықтан құтылу үшін ол жерден шығудың жолын табады. Яғни бірнеше ай ішінде сізбен бір көшеде арыстандар, филлер,
тіпті қол турауындарда жүрген болуы мүмкін. Өте абай болуыңыз керек. Бірақ адам болмағаны үшін барлық жерде жануарлар көп болғандықтан аңшы жануарлардың азық-түлік кемшілігі болмайды. Сол себепті жолбарыс, арыстандардың тізімінде біріншілерден емессіз. Алаңдаудың қажеті жоқ. Байқадыңыз ба? Бұдан бұлай бұрынғыдан да көп энергияңыз бар және өзіңізді әлде қайда сау сезінесіз. Үздіксіз атмосфераны ластайтын фабрикалар және көліктерден шығатын улы газдар енді болмағандықтан денеңіз өте жақсы жұмыс істеп тұр және сізге ауру жұқтыратын ешкім жоқ. Бірақ та егер алғашқы көмек туралы ақпараттарыңыз болмаса, кішкене бір жарақатта инфекция түсіп жаман нәтижелерге жол ашуы мүмкін. Сондықтан қасыңыздан алғашқы көмек жинағын айырмаңыз. Негізінде бұндай бір өмірде аман қалу ең оңай нәрсе. Ең қиыны психикалық денсаулықты сақтау. Өйткені адам баласы үздіксіз қарым-қатынасқа үйренген. Күндеп, апталап, айлап адамдармен диалогқа кірмегендіктен өз-өзіңізбен сөйлесіп жатқаныңызды білмей де қалуыңыз мүмкін. Түрмедегі оңаша қамауда ұзын уақыт өткізген адамдардың үстіндегі зерттеулер нәтижесінде бұл кісілердің мәлім бір уақыттан кейін қабырғаларға салған адам суреттерімен сөйлескендігі көрілген еді. Бұл адамдар сол қабырғаға салынған суреттерге ат қойып, солармен кейде төбелескені де білінген деседі. Өйткені адам бұл әлеуметтік тұлға. Тіпті ең кіріспеген адам да біраз уақыттан кейін сөйлескісі келгендігін сезінеді. Бүгінгі күнде жалғыз өзі аралдарда, ормандарда өмір сүретін адамдар бар. Бұл адамдар бір ит алып, солармен сөйлесіп, жалғыздықты жеңуге тырысады. Мүмкін сіз де жалғыз қалған бұл өмірде бір ит иесі болуыңыз мүмкін. Сізді қорғайды және дос бола алады деп ойлаймын. Электр жүйесі болмағандықтан интернетті қолдана алмайтын бұл өмірде әлемді саяхаттап, сізден басқа өмір сүретін бір жан бар ма деп іздегіңіз келуі мүмкін. Бұл үшін автомобильдер жұмысыңызға жарайды. Бірақ көп уақытыңызды алғандықтан, егер қолдануды білсеңіз, кеме немесе қалаған бір ұшақ қоластыңыз да. Жақсы кеме алып бірнеше жыл ішінде бүтін дүниені шарлап, адам баласына тиісті іздер іздеуіңізге болады. Немесе ұшқыштық сауаттылығыңыз бар болса, кішкене бір ұшақпен әлемді жылдамырақ кезуге мүмкіншілігіңіз бар. Алайда бұл нәрсені естен шығармаңыз. Адамдардың бақылауынан шыққан бұл планетамызда ядролық қондырғылар 10 жылдың ішінде жарыла бастайды. Сондықтан қауіпті болған жерлерге кірмеу сіз үшін жақсырақ. Сондықтан бұл жарылыстардың әрқайсысы Чернобыль әсері қалдыруы мүмкін. Тағы да сарапшылардың айтуынша, бұл өмірде аман қалудың бірінші жолы психологияңызды қорғау және бұл кезеңде өзіңізге көбірек назар аудару. Ешкімнің өмір сүрмеуі сіздің өзіңізге өзіңіз күтім жасауыңызға кедергі келтірмеу керек. Өйткені сыртқы келбет сіз қайда болсаңыз да позитивті энергия беріп, өзіңізге сеніміңізді артқызады. Егер өзіңізге қарамай, қасқыр адамға немесе сақалды бір әйелге айналатын болсаңыз, адамсыз бұл өмірдің бірінші жылында жануарлар сияқты өмір сүре бастауыңыз мүмкін. Қасқырлар сияқты піспеген ет жеп, солар сияқты аң аулау жақсы болмас. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Россиядағы түрмелерден қашып құтылған адамдардың бір бөлігі ормандарда қасқыр сияқты өмір сүргендер көрілген еді. Және де дүниеде ұзақ өмір сүргеннен кейін бұдан бұлай жоғары ғимараттарға сенбеу өте дұрысы. Көп қабатты пәтерлер қараусыздықтан әр сәтте күйреуі мүмкін болғандықтан, кішірек үйлерде өмір сүру сізді болуы мүмкін апаттардан қорғау мүмкін. Алайда өзен қақпақтарын бақылайтын ешкім болмағандықтан, үйіңізді тегістіктен бұрын жоғары жерден таңдайтын болсаңыз, бір таңда оянған кезде тасқыннан құтылған боласыз. Бәрінен маңыздысы кім екендігіңіз және қайдан келгеніңіз есіңізден шықпауы керек. Егер мүмкіншілік бар болса, бұрын өмір сүрген қалаға, есте қалған көшелерге жиі барып тұрған жөн. Өйткені ешкім өмір сүрмеген, электрсіз, технологиясыз бұл өмірде ақылыңыз сізге әртүрлі ойындар ойнау мүмкін және өткенді ұмытып кетуіңіз мүмкін. Өйткені зерттеулер арқасында шөлді аралдарда немесе ормандарда 10 жылдан астам өмір сүрген адамдардың өздерінің кім екендігін және өткенін ұмытып кеткені көрілген еді. Күннің әр сәтінде аман қалуды мақсаттаған адам осы сәттерді өмірде сақтайтын суреттер немесе біреулер жаңында болмағандықтан ақылымыз еріксіз түрде ұмыта бастайды. Жиі өскен қалаға барып тұрыңыз. Бұл қолыңыздан келмесе, қасыңыздан естеліктерді айырмаңыз. Бұлар сізге жабайы табиғатта адам екеніңізді есіңізге салады. Бұлардың барлығынан соңында алдыңыздағы екі таңдау бар. Дүниені шарлап, қарсы жыныстан біреуді тауып адамзаттың жаңа адам атасы және Хауа анасы боласыз.
немесе түсірген бейнелерді, суреттерді көрсететін ешкімді таппай, жалғыз бір үйде өз ажалыңызды күте аласыз. Жобаны қолдап лайк басыңыз. Әр апта сайын YouTube каналыма жаңа видео қоямын. Видеоларды өткізіп алмау үшін каналға жазылыңыз.